алты аға бірігіп әке болмас жеті женге бірігіп шеше болмас кең далада табиғатпен тілдесе тіршілік кешкен қазақ қандай данышпан десеңізші әкесін асқар тауына анасын мөлдір бұлаққа болайды. бүгінде келеңсіз көріністерді көріп сол асқар тауымыз аласарып бара жатқан жоқ па деген ойда қаласың тау үгіліп тастары бұлақтың көзін жапса жағасындағы құрақта тартады ғой сонымен асқар тауымыз Аурайындағы бұлақ лайланбас үшін керек қайырлы кеш қымбатты көрермен жетісу арнасында әкелердің әңгімес бар. студиямыздың бүгінгі қонағы ә, ақпарат саласының үздігі еліміздің мәдениет қайраткері жетісу газетінің бас редакторының орынбасары танымал ақын жұматай әміреев бағымыз. жұматай оспанұлы қош келдіңіз қош келдік қазіргі кезде қоғамдағы кейбір келеңсіз мәселелерді байқап отырып ойда қалатынымыз рас мына өз болған қыз төркін танымас дегендей өз қолы өз аузына жеткен кейбір балалар әке шешесінің ақылын қойып жатқандай көрінеді жалпы біз себепті қай жақтан бастап іздейміз жалпы тәрбие тал бесіктен басталады бұл қағида енді бабамыздан келе жатқан біздің бағдаршамымыз ғой ендеше бұның себебін бұның түп қазығын біз отбасынан іздейміз өйткені отан отбасынан басталады деген де сүйенетін болсақ барлық нәрсе ең алдымен отбасына келіп тіреледі енді біз қандай ұлт едік мысалы қазір енді едік деп өтпелі кезбен сүй... болып жатырмыз ғой қарасаңыз иә yeah. өйткені ә, неге шынымен де сіз айтып отырған көңіл алаңдататын отбасындағы ә, баланың әкеге бажырая қарап қыздың шешеге бедірейі сөйлейтін көріністері жоқ емес ал енді кім баласын жаман болып өссін дейді Yeah. бұл да қазақтың сөзі ә, абай атамыз айтады өмірдің бір қызығы бала деген деп сол өмірдің қызығы деп сол баланың қабағынан қақпай ә, сұрағанын орындап ә, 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 не десе де алдында соның барлығы дайын тұрғаннан кейін бәлкім сол қадірі қашатын шығар ә, сол жаңағы есейгенде бала сол бала кезінде айтқан-дорындатқан бала есейгенде де соны қайталағысы келетін шығар ал бірақ енді ә, мысалы бәрімізде бала тәрбиелеп отырмыз ғой әкеге қарап ұл өсер дейді ә, ана көрген тон ішер дейді яғни бұл жерде отбасындағы әке мен ананың рөлі бірінші кезекте болу керек ал енді бүгінгі тақырыбымызға қарай келетін болсақ әкелер әңгімесі болғаннан кейін біз енді әкенің беделі туралы айтамыз ғойә басымдық, басымдық береміз егер ә, отбасында бала жаңағы әкесіне жаңағы тілін алмай Әдесе мәдеп деп кетіп қалатын болса онда бұл ол шаңырақтағы әке ө, отырса опақ тұрса сопақ әкенің әлсіздігі әлсіздігі ал ол әлсіздік қайдан болады ә, ә, бәлкім ол өл отбасында отбасының тізгін әйел ұстағаннан шығар өйткені көп нәрсе әйелге байланысты жалпы баланың тәрбиесі әйелге байланысты өйткені қазақта ер азығы мен бөр азығы жолда дейді ғой ер азамат ол отбасын асыраушы отанын қорғаушы тәрбие әйелге байланысты дейміз де ә, тәрбиенің ауыр жүгін аналардың мойнына іліп қоймаймыз ба жоқ мәселе ол емес енді қараңыз бұл жерде айтайын дегенім барлық салмақты емес керісінше ауыр салмақты ер азамат мойнына алу керек та да, яғни асыраушы болу үшін оған ол асыраушы болу жеңіл жұмыс емес оның ішкен үш, тамағынан бастап киген киімі жүріс тұрысы қазіргі заман заманда мысал оқуға керек кішкене қаламнан бастап бүкілі ол негізі әкенің ыыы мойнындағы дүние болу керек қой ал отбасындағы неге тәрбие анаға байланысты өйткені бала ананың құрсағында онымен бірге ғой тоғыз ай сол ананың құрсағында егер ана ә, жаңағы бала құрсағында жүрген кезде қандай көңіл күйде болса ертең өмірге сондай бал солай болады яғни жаңағы ана, ананы көріп кінәлап отырғаным бәлкім ә, ә, әкесі баласына бірдеме деп айта берсе ә, нең бар балада отыршы ей сөйлемеші ей деп қағып тастауы мүмкін ға. ал сол шеше қағып тастап отырғаннан кейін ә, бала соны қайталамай не істейдіалы өйткені ә, отбасындағы жағы, тәрбиенің негізі анадан деп отырғанымыз сол ғой ендеше бұл жерде ұм, сол әкенің отбасындағы беделіне қарауымыз керек егер қай отбасында жағы бала әкенің тілін алмайды ендеше ол отбасында әкенің әлсіздігі әке өзін жоғалтып алған десек бірақ сондай отбасын қалпына келтіруге болады ма анау сызат түсті дегенше сына берді десеңші дейді ғой бұл ә, бірден керемет болып аспандағы айды қолға ұстатқандай нәрсе бола қояды дегенге өзім аса сені өйткені әу а әу баста жаңағы соқпағы қалай салынды айтып жатады ғой ағашты қалай егесің солай өседі деп ә. яғни баланың әу бастағы тәрбиесінде ол міндетті түрде енді бала тілімді алсын деп соғып жаңағы ондай емес қой мысалы қазақ қандай еді біз қазақ деген әкелеріміз қандай еді қабағымен білдіретін ғой барлығын жаз ғана дәл ғана даусына бір зіл қосап сөйлесе бітті бала соны орындайтын еді заң еді отбасында ана соған қарап баласына үйрететін еді мысалы ылғи айтамыз өзіңіз де осы тәрбиені көрген шығарсыз әкең келе жатыр әкең айтамын біздің қоғамдағы қазір қоғамдағы әкелердің беделінің төмендеп қалуының бірден бір себебі осы бір екі ақ ауыз сөз отбасындағы өмірлік қағидадан ұстанымнан ажырап қалған да ажырап қалды яғни жақсы отбасы болу үшін әкені ана міндетті түрде алдыға шығарып отыру керек әлбетте әлбетте ол өйткені әке ә, мысалы да, жаман да болса әке айналып келгенде өйткені ол өзің соған қосылдың ғой сен өзің қосылғаннан кейін өзің жар болып таңдағаннан кейін менің жарым кезінде деймін да әкеміз сондай жуас адам болған екен кейін жаңағы көзін көргендерден біліп жатырмыз бірақ сол жуас әкеміздің өлердей қорқатын едік деген ә, ағаларымыздың талай пікірін естіп едік бұл енді қорқыныш емес бұл сол ә, ағамыздың жарының ақылдылығы ғой дәл солай иә ә. қорыққан болып қояды әкең келе жатыр әкең шешсін бұл енді қыз, қазақ отбасындағы үлкен тәрбие баланың отбасындағы әкенің беделін білуі ертең өзі де сол жаңағы әкеге қара лөсер ғой ертең бүгін отбасында әке шынымен де өзінің бір ауыз сөзбен қабағымен отбасын билеп отыр ма ертең баласы да сондай билейді жалпы әке шаңырақтың тұтқасын ұстап әке өзінің орнын білген отбасында ол береке болады әкенің жауапкершілігіне жеке жеке тоқталып өтейікші мына отбасы алдындағы қоғам алдындағы мемлекет алдындағы қандай болу керек қазақтың әкесі отбасы алдындағы тәрбие әкенің рөлі ол өзінің отағасы ретінде сезіндіру ең бірінші ал отағасы ретінде сезіндіру деген жағы сөзіміздің басында айтқандай зекіп әйелін зекіп сілкілеп ә, баласына қол көтеріп боқтап сөйтіп мен осы үйдің қожайынымын деп емес өзінің салмағымен өнегесімен мысалы бізге бабаларымыздың тарихынан келіп жатыр ғой мысалы төле би атамыздың әкесі келдібек би ә, төле атамыз шақырып алады не істейді ә, бір шыбықты алып келеді да шыбық жинатады шыбық жинатқаннан кейін бір бірлеп -бір сындыр дейді бір бірлеп сындырады иә yeah. жеңіл болады енді осыны біріктіреді енді біз сындыр дейді анау сындыра алмайды сол кезде неге әкесі төле ә, биге бірлік жайлы әңгіме айтады да мінекей ауыз бірлік кеткен жерде бізді сындыру оңай ал береке бар жерде біз ешкім жағы жеңе алмайды дейді бұл ол ол, ол кісі жағы мемлекеттің тұрғысында айтқан шығар бірақ отбасында да сондай отбасында ең бірінші сол баланың тәрбиесі бала қандай тәрбие беріп жатырсың сол және ң ең бірінші жаңаы айтып отырмын ғой отбасының ол ер азамат асыраушысы uh -huh. бүкіл ауыртпалықты бүкіл жағы ға, баланың өмірге келгеннен бастап азамат болғанға дейінгі аралықтағы барлық сат сатылай келе жатқан негізін әке үйретеді әке ол отбасында жаңағы анасы қасында отырған сияқты отырып әңгіме айтпайды ол жаңағы әй бала мана атты кел балам ана қамшыны алып бер кішкентай болса балам қамшы былайша алып қарасаңыз теорияны практикамен сабақтастырып р сабақтастырады мысалы біздің әкелеріміз атқа мін атында балама қамшыны алып берші дейтін ал ол қамшы ауыр зат емес қой өзі алып кете берсе болады иә а бірақ біріншіден не біріншіден баланы жұмсап үйрету әке сө айтқанда баланың бару керек екендігі екінші жаңағы сол ананы қамша берудің тәртібі де бар оның тәртібі де бар жүгіріп барып бере салмайсың әйтеуір сондай сондай ұсақ былай қарасаң ұсақ жеп болып көрінетін нәрсе ертең сенің болашақта үлкен отбасындағы тұлға екенін көрсетеді отбасындағы ал енді қоғамдағы қоғамдағы әкенің тәрбиесіне қоғамда мысалы өзіңіз байқайсыз ба кейде ә, бір о, азаматтар болады бұл енді отбасындағы тәрбиеге келетін азаматтар болады үйіне досы келсе баласын боқтатып қояды иә иә қызық көріпте қызық көріп тоқтатып yeah. қояды ол бірақ қызық ертең бұзық болуы мүмкін да әрине yeah. okay. неге өйткені ол бала ғой кішкентай бәрін сіңіріп аатқан кез бойына сіңіп қалғаннан кейін ертең сондықтан баламыздың біз тек қана ә, жағы әйтеуір азамат болып әйтеуір есейіп қас қатарында қарайып жүргенін емес оның бүкіл тәрбиесі оның сөзі сөзі қалай болса адам өзі солай болады ғой біз сөзінен бастап әке қарау керек ал жаңағы тәрбие анада дегенім ол ана әкенің рөлін көрсететін ана бұл жерде бүкіл салмақты жаңағы анаға салып отықан жоқпыз ғой бұл жерде ана тек қана балаға әкең жаңағы бір ақ ауыз сөзбен әкең келсін әкеңнен сұра абай жолында да абай әлгі дан қайтып келе жатыр иә деген кезде әкеңе бар дейді ғой иә анасына қарай беті бұрылып бара жатса әеңе ба әкеңе бар дейді көрдіңіз ба осының бәрі міне біздің қазір қоғамда сол тәрбие жоқ қой yeah, мысалы келсе мысалы сол анасы бас салып анасы құшақтап ы әкең қайда әкесі жағы мысалы әкең әкеңе бар салам бер деген нәрсе сәлем деген нәрсе айтылмағаннан кейін сол әке жаңағ беделі көлеңкеде қала береді енді әкенің мемлекет алдындағы жауапкершілігі мемлекет алдындағы жауапкершілігі ол мен отбасымда бала тәрбиелеп отырғанда мемлекетке қандай мысалы ұрпақ әкеліп отырмын тағы да абай атамызға жүгінеміз ғой қазақ ә, дәстүрлі қазақ қоғамында байтал шауып бәйек алмас деген сынды мақалдар мәтелдер жетерлік жалпы ел билігіне елдің тізгінін ұстайтын орындарда әйел адамның өте сирек болғанын байқаймыз тарихқа қарасақ бірақ қазіргі мына жиырма бірінші ғасыр дейміз гендерлік теңсіздік дедік басқа басқа дедік әйелдерді де билікке араластырдық тіпті елуде елу пайызға дейін жеткізейік деп ұран көтеріп жатқандар бар біз бұдан ұтылып қалатын секілдіміз біздің бірден бір қателігіміз осы әйелдің әу бастағы жаратылысы ол ана болу ал қазір байқайсыз ба мысалы гендерлік саясат деп барлығы жаңағы қызмет қылып карьера қуып карьера қуып кетті иә отбасы екінші орында екін қалды шындап келген кезде екінші орында қалды ә... тіпті ә... отбасы өзі толыққан от, отбасы бар күйеуі бар бала шағасы бар бірақ әйел ә... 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 қызметте істегеннен кейін бірінші орында әйел шығып кетті өйткені қонаққа шақырыса әйел қызмет қызмет істегеннен кейін әйелін шақырасың күйеуі бір еріп келеді еріп келгеннен кейін сен бір отағасың төрге шық демейсің бәленбай бәленбай қызы бәленбай бәленбаевна шығыңыз деп қарасаң шынайы көрінісқзір көлеңкесі сияқты жүр да иә yeah. мінекей біздің ұлттық құндылықтарымыз құндылығымыздың бір құлдыраған тұсы осы мәселе әйелді тарихта жоққа шығарып болмайды мысалы ә, тұмар ханшайымымыз бар ә, кешегі гаухар анамыз бар олар ел басындағы екіталай күн туғанда ерінің бір жағына тірек болып шықты сондай бір сәттерде ғана ал біз қазір мына бейбіт заманда тыныш заманда әйелдерді жаңағы ойбай қоғамға бұлардың да орны бар әлбетте орны бар бірақ орнын білу керек та әйелдің орны негізі отбасындағы ә, ана болу өмірге ұрпақ алып келу біздің көбеймей жатқанымыздың бірден бір себебі сол ғой қараңыз енді өзіңіз ойлайсызш елуде елу пайызы мысалы еркек пен әйелді билікке араластырып жібердік ал кім ұрпақ алып келеді олардың отбасы болса да жаңағы баланы көбейтуге уақыты жоқ мүмкіндігі жоқ ойбай қызмет қызмет деп ал сөйтіп қызмет қызметдеп жүргенде жаңағы қызым үйде қылығы түзде баласы үйде немен айналысып жатыр мысалы содан кейін барып жаңағы әкеге қарап үретін шешеге қарап күтетін қызбен ол тәрбиеленеді сондықтан мемлекеттің алдындағы ер азаматтың міндеті ол сол әйелін асырау керек бала шағасын асырау керек мысалы кейбір әйелдер айтады ғой мені асыраймын десе мені бағамын десе баласын тауып үйде отыра бермеймін ба дейді дұрыс уәж сондықтан бұл жерде ер азаматтар өзіміздің әлсіздігімізді ұмтып қап қазақ отбасында он бала деген көп балаға есептелмеген еді иә шындап келген кезде он бес бала жиырма бала тапқан әжелеріміз де бар бүгінде көзі тірі әжелерімізді әлі де көріп жүрміз бірақ қазіргі кезде бес баласы барларды ойбой мынаның баласы көп деп ә, дәріптеп алға шығарып жатқандаймыз ә, шындап келген кезде ә, сол бес бала өскен үй он бала өскен үйдің ә, екеуінің бүйтіп берекесін ауыз бірлігін салыстыратын болсақ баласы көп үй жаққа қарай басып кетеді біздің қателігіміз де осында ғой біздің қазір болармыз. біз қазір үш баласы бар үйге шүкір дейтін болдық қой yeah. иә бес бала былай тұрсын ә, бір бала екі баланы өсіріп жатырмыз да жаңағы қоғамға сондай өзімшіл ұрпақтарды әкеліп жатырмыз өзімде ғана болса менде ғана болса эгоизмі басым басым ұрпақтар ал ол ол балада ө, көптің көңілі жаңағы ұлттық тәрбиенің бастауы деген нәрсе алыстап қалады өйткені ол айтқанын алады сұрағанын береді соған үйреніп қалған адам ертең ол мен қызметке келсе де сол өзімшілдігі өзінде тұрады мен ала берсем менде бола берсе деген нәрсе біздің қоғамның қазір дерті сол ғой мысалы өзім ала берсем өзімде бола берсе дегн ол оның бәрі қайдан анау тәрбие бастау тал келіп жатқан дүние ғой тағы бір айырылып қалған нәрсеміз мына ата әже мектебі баяғыда бәріміз бала күнімізде өзіміз ауылда тұрсақ та мына үш ай жазғы каникулда апамыздың әжеміздің атамыздың ауылына барып үш айымызды сол жерде өткізетін едік әжеміздің айналайын еститінбіз атамыздың ақылын тыңдайтынбыз қазіргі кезде қалада тұратын көпшіліктің ауылда баратын үйі жоқ қалада баратын ата әжесінің үйі бар олар бірақ даланың ата әжесіндей кең емес айтатын әңгімелері де басқа ата ғын. әжелерімізді қалай қалпына келтіреміз бұл енді ә, сіз екеуміз отырып ә, ақылдасып шеше қоятын дүние емес бұл ұлт болып ұйысып жұрт болып жұмылып кәдімгідей үлкен бір стратегиялық бағдарлама керек өйткені біздің ең ақтап тұрған жеріміз шынымен де осы мысалы мен өзім сол ата мен әженің қолында өстім мен үйдің кенжесі болсам да әке шешем қой бақты қой ауылдағы баламын ә, әжеміз бізді жаңағы мектепте жүрген кезде әжеміз бірге келетін біз да бізді мектепке оқытып каникулда бізбен бірге тауға кететін yeah. сол әжеміз өсірді әжеміз жеткізді ал бүгінгі біздің әжелеріміз бүгінгі біздің аталарымыз не істеп жатыр қазір байқайсыз ба ауылға барғанда ақсақал таппайсыз рас менің бала кезімде мен ылғи өзімнің ортамда айтып жүремін менің академиям ауыл ақсақалдар деп мен бала кезімде ауылда үлкен кісілер бар еді кәдімгідей сақалының өзі жарасып тұратын шапанының өзі жарасып тұратын ол кісілер шапан киетін ол кезде анау барқыт шапан дейміз ғой сондайын киіп ә, біздің ауылда тұрлықожа деген ата болған өзі таяғына бүйтіп еңкейіп жүреді әйтеуір біздің бала кезімізде еңкейіп жүретін бірақ ана сақалының әдемілігі сондай бір самал желмен бүйтіп шертіп тұратын сол кісіні сол кісіге біз амандасқанды қызық көретінбіз тұрлықожа атамызға алдына шығатынбызда саламғалейкум деп амандасамыз с ана ей бала бері кел дейді <coughs> білеміз әлі ұстапп ұратынын білеміз ұрғандар енді таяқпен сойп жүрмейді шап беріп білектен ұстаған кезде кәдімгі қолының қуаты бар кәдімгі ұстап тұрады шеңгелді иә алфавиттің басында қандай ат тұрады дейді ат тұрады ата дейсің ендеше ассалаумағалейкум деп амандасу керек дейді айт дейді біз ассалаумағалейкум десек уағалейкум ассалам дейді да таяқпен тартып берді да кете береді ал біз оны екі күнненбіз екі үш күннен кейін көрсек тағы да біз бізге қызық ана атамыз ол атамыз бізге соны айтудан жалықпайды біз ол кісіге айтқызудан жалықпаймыз біз бала бала ә, балалық біздің бала көңіл ойын сияқты болып жүр ал ол кісі бізге бала деп қарап жатқан жоқ бізге кеше айттым ғой бұлар неғп мені мазақтап жүр деп басымыздан тартып п таяқпен соуып де болады а бірақ ол кісінің несінде сол бізге біздің ойнап жүргенімізді білмейді емес біледі ғой сондай ақсақалдар болатын анау кешке жақын малдың алдынан шығатын едік қой иә yeah. алдынан шыққан кезде кәдімгі есегімен да есектерін bir бір біріне байлап қойып отырып бір әңгіме айтып отыратын сонда ойын баласы болсақ та сол ана кісілердің әңгімесін естіп қалып бір қағалездік бар екін әр ауылдың сыртында бір күлтөбі болатын күлтөбі отыратын so сол кезде әңгіме айтылатын ал қазір барасың so, қазіргі жетпістегілер шынымен кешегі жетпіс жылдық идеологияның шапанын киіп сол қазан қазанында қай, қайнаған кісілер ғой қазір қарасаң ауыл егінде сақалы аузында мақамы мақалы жоқ сол қарияларды сағынасың қарияларды аңсайсың ал бірақ енді ол азайып кетті деп құлдыратуға бола ма енді осының бір бағдарламасын жасау керек та қазір біз мектепте мысалы абай оқулары мұқағали оқулары әртүрлі оқулар жасап жатырмыз ғой баланы тәрбиелеп жатырмыз сондықтан енді біз ұялмауымыз керек сондай бір жақсы бастамалар бар еді батагөй қариялардың бір бәйгесі yeah. жарысы бар еді иә енді көрдіңіз ба бұл да бір ә, бізде бір ә, формальды түрде болып қалдыс ә, бас, әдемі басталады әдемі басталады ә, ауылдан ауданға келеді аудан облысқа келеді жүлдесін алады кетеді бітті сонымен қалды сіздің жаңағы батаңыз да аузыңыздағы жаңағы аталы сөзіңіз де сол жүлделер қалды неге ал ана ата бірінші орын алып барды ма енді сол неғыып сол ауылда сол ананы дәстүрге айналдырмасқа міндетті түрде жүлде беру емес мысалы yeah. ауылдағы енді өзі ата аузында батасы бар ата ма енді анау өзін қатарластан шақырып е мынау ұрпақтың алдында біз ертең ана кім мұқағали ағам айтады ғой сақалыңнан айналып қарт бабалар қанекей нелерің бар салтқа жараы мына сол салтқа жарайтын бір нәрсесін қалдыру керек қой Қа, ал біздікінің барлығы бастама жақсы әдемі басталады бірақ сол жаңағы жүлде алғаннан кейін сол жерде тасталады біздің де қараңыз енді қазір ардагерлер ұйымы бар ақсақалдар алқасы бар жоқ бар әжелердің несі бар барлығы жағы ыы ә, ата баба ә, аманаты ә, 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 дәстүр ұрпаққа аманат деген үлкен жобамыз бар бірнеше жылдан бері енді біздің облыстыана айтайын ал енді қараңыз соған мектепке барамыз кездесуіне шақырады кездесуге шақырсаң шапанын киіп бөрікін киіп көркін жарасып аталарым отырады мына жерде кимешегін киіп әдемі көйлегін киіп әжелерім отырады ана жерде снке балаларға ақыл айтады әдемі ақыл айтады да біткеннен кейін қарасаң жаңағы шапан мен бөрік ана кимешектің бәрі ә, пакеттің ішінде біздің сол дәстүріміз құндылығымыз қолында. Апамын, апамыз қайтадан шайына қарап шашын тарап ернін бояп кетіп бара жатады міне осының өзі көз бояушылық қой енді мен аталар мен аталармың сақалына аналарымың жаулығына жармасқандығы емес жаудығын. бірақ осы нәрсені көз көргеннен кейін ғой енді көз көріп көңіл қалғаннан кейін ғой иә тұрақты өткізіп жатыр бірақ бір сарында да бір сарында әйтеуір ал енді су өз аға береді аға береді аға береді оны бүйтіп керек жерінде бұрып керек жаңағы неге суғарып отырмасаң ол өспейді ғой айналасы сол сияқты бұл кісілердікі мен енді жаңағы өзіңіз айтып отырғандай енді аталар академиясын не істейміз енді әкелер мектебін не істейміз дегенде осындай бір үлкен бағдарлама құрып соны тек қана бір жүлде үшін жарыс үшін емес оны кәдімгідей ұрпақ, ұрпақ алдындағы бір парыз деп қабылдататындай соны дәстүрлі әр өзінің ауылын солай тәрбиелесе иә yeah. ұрпақ тәрбиелеу арқылы ол өзін тәрбиелейді өзін жаңағы ұрпақтың алдында мен осындай ақсақал болуым керек деген сияқты кей сондай ата әжелеріміздің деймін де жаңағындай ардагерлер кеңесінде мүшелікте жүрген басқа басқа ата әжелеріміздің өзінің ұрпағының сәл дүбәрә болып қалғанын да көз көргеннен кейін оның айтқан сөзіне кім сенеді иә yeah. шындап келген кезде ата әже мектебі ә, мектебінің жоғалып кетуі қазақ қазіргі ұрпағының обал сауаптан ы ә, мына салт дәстүрден мақрым қалуына алып келеді шындап келген кезде ал мақрұм қалуына емес осының барлығы осы, сол салт дәстүрімізден ажырап қалғаннан кейін келіп жатқан дүние ғой деймін осы бір әйтпесе шынымен де жаңағы өзімі сөзіміздің басында айтқан отбасындағы тәрбиедегі бір ақ ауыз сөз ол қаншама ұрпақ тәрбиелеп тастады әкең атаңа сәлем бер әкеңнен сұра ы ә, жаңағы ә, абай атамның да әлгі мақтанатыны алғын бар ғой мен сенен астын деген кезде сен менен асу үшін абайдай ұлтымыз бар деген сияқты осы бәсекелестік әрбір отбасында болған ғой ол кезде иә әкеге қара ұлы сөз деген сол кезде шыққан дүниелер ғой масаасаңыз ендеше бұны қалпына келтірудің бір ғана дүниесі сол сіз болып біз болып осындай бір жобаны мынау сіздің ә, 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 әкелер әңгімесі біраздан бері жүріп жатыр қаншама әңгімелер айтылып жатыр қаншама көзге жаңағы көпті көрген көпке өнеге үлгі болатын әкелеріміз сөйлеп жатыр енді осының өзі хабар қалып қалмау керек та осының осының аясында бір белгілі бір бағдарлама құрылып сол бағдарлама аясында анау ауылдан бастауымыз керек қой негізі қазақтың темір қазығы ауылы қазақ әкелерінің кодексін жасасақ па деген негізгі арманым бар ойым бар егер біз сол кодексті жасайтын болсақ оның ішінде не болу керек деп ойлайсыз немесе ең жақсы әкенің бойындағы қасиеттер туралы біз сол кодекске кіргізуіміз керек ең жақсы әкелер қандай болу керек ең жақсы әке кодекскі кіргізу керек болатын болса онда ол отбасында жағы. сөзіміздің басымызда айтқан айналып келгенде рухани жаңғыру дегенді айтып жатырмыз ғой рухани жаңғыру деп біз не болса соны істеп жатырмыз рухани жаңғыру деген ол рухтың жаңғыру яғни бабалардың аманатын қайтадан қайтарып содан тәлім тәрбие алу ендеше жаңағы сіздің жаң егер сіз, сіз ондай кодекс қабылдайтын болсаңыз мен онда оған қосатын едім әрбір отбасындағы әке ең бірінші дұрыс бата бере білу керек осы бір нәрсені қазір қоғамда байқайсыз ба мысалы ә, мен бірде бір неғы батадан қорқатын ата деп не жазғанмн қазір біздің қоғам батадан қорқады кәдімгі өзіңіз айтқан жаңағы үлкен үлкен кісілер құрметті кісілер құрметтеп төрге шығарасың мен енді өзім елдің алдында былай тізгін ұстап той басқарып ас жүргізіп жүрмін ғой біраз сол <соғы> кезде <соғы> бата сұрауға барған кезде сен бер сен бер деп бір бірінен қашып анадан мынаған лақтырып бір біріне лақтырып отырады батадан қашады бата беру мәртебелі іс екенін бағамдамайды енді бекір айтылмаған ғой баталы ұл арымас батасыз ұл жарымас қызмет санап қалар. атадан бота қалғанша бата қалсын дейді кім бата береді аузы дуалы сөзі уәлі ал ол, ол, ол қандай адам ол өмірінде өтірік айтпаған біреудің ала жібін аттамаған жаң, отбасында өзінің болмысы бар ол, ұл ұлағатты қызы жаман аты шықпаған артына жаман сөз бермеген әулеттің атасы міне бата беруге лайық біз неге бата сондай адамнан сұраймыз өйткені ырымдаймыз сол кісіге ұқсасын сол кісінің батасы қабыл болсын осындай болсын деп сондықтан сіздің кодексіңізге мен бүкіл әкелер жаңағы бата білу керек бата деген енді үлкен поэма емес жаттайтын өзіміз мысалы мақтанғанда кереметпіз ғой үзеңгі бауы үзіп жаздаймыз біз деген сөйлегенде керемет шешеміз деп а барақ, шешендіктің бәрі сол көсемдіктің бәрі сол кітап күйінде қалып жатыр қазір оны оқитын адам жоқ бірақ кейде барасың мысалы бір жерге барғанда керемет төгілдіріп бата беріп жатады қайталамайды қайталамайды сесіндесі. қайталамайды неше рет бата бергізсең сонша рет өзге ол, жаңа бата береді кейде анау құдалыққа бір әтейі батау бата күйін алып келеді ол бірінші құда болып яғни халықтың ішінде жоқ емес бар ғой бар ғой бар біз сол бар нәрсені көрсете алмай отырыз дәріптеп отырмыз дәріптей алмай отырмыз ғой мысалы сонда ана бата бергенде босағаға кірген сол үйге бата береді құда деп баса келгенде бата береді екі балаға деген бөлек бата оның барлығы үлкен еңбек үлкен жауапкершілік міне сол ата бізге қазір қоғамға өте керек жақ мына рух намыс мінез деген қазақ жігітінің негізі ұлдарымызда рухты намысты мінезді қылып өсіру үшін қазіргі әкелердің мойындағы ә, міндет не болады енді ұм... өзіңізде де ұл тәрбиелеп отырсыз ғой қазір сол біздің отбасындағы әке мен ананың тәрбиесінен көрі әлеметтік әлеуметтік желінің тәрбиесі басым болып жатыр өкініштісі өкініштісі бұл ба қоғамның дерті болып тұр ғой бірақ солай екен деп баланы еркімен жіберуге болмайды мысалы менің балаларым барлығы мысалы енді өзіңіз айтқандай мектепте әрқайсысының қолында жоқ бәрі бос бар өйткені мынау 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 мына індет келгелі бері тіпті ойбай анау дұрысын алып берейік сабағынан қалып қалмасын деп ә. алып бердік бірақ енді қадағалау деген нәрсе бар мысалы мен өзім отбасымда балаларымның әрқайсысына рұқсат етілген уақытта қарайды енді қазір сабақ сабақ мысалы мен жұмыстамын мысалы ә, мен жұмысқа кеткенде ол не істеп жатыр мысалы білмейсің yeah. бірақ мен балалармен әңгімелесемін шамам келгенше айтам балаларым ә, сендер азамат болу үшін өтір, ең бірінші өтірік айтпауларың керек адам болулар үш и yeah. жаңағы намысты болу үшін де мінезді болу үшін арлы yeah. болу үшін де ең бірінші өтірік айтпау керек өтірік айтпаған адамнан ертең үлкен азамат шығады иә балаларым сендер маған айтасыңдар мысалы әке ә, ә, ойна, ойна біз ойнап отырқан жоқпыз керегүне ған қарап отырмыз бірақ мен білмеймін қастарында жоқпын мен сендерге сенемін бірақ күннің күнінде мынаған тәуелді болып қалып басқа нәрсе шыға алып шығып жатқан кезде сендер ұсталып қаласыңдар бәрібір сол кезде ұят болады ұят болғанда мен сендерді сол кезде бас салып қамшы алып сабамаймын неғып өтірік айтасың деп сабамаймын өйткені кеш болып қалды мен кеш қалдым бірақ сендер мені жерге қаратасыңдар ғой балам мен қазір мен ә, мен қойшының баласымын деймін бірақ әкем мені екі ауыз сөзбен тәрбиеледі өтірік айтпа ұрлық істеме менің әкем өзі былай оқымаған кісі қараңғы болып қалған кісі қараңғылығын айтайын он жасында арғы бетке өтті зобалаң жылдары сол жақта төте -ті жазумен тіршілік етті совет өкіметін деген кезде алдына бес жүз қой берді де колхоздың қойын бағып кетті киилица ештеңе оқыған жоқ әйтеуір сол төте жазуда қол қоюды ғана біледі болды бірақ ол кісілер ңағ қазақтың көзі ашық көкірегі ояу дейді ғой сонда маған айтатын мысалы мен де менде мен де қойшының баласымын қауға ұстап әкемнің қасында қалуға баратын еді бірақ әкем айтты осы қой бағу мен менмен қалсын балам оқы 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 деп қалаға әкем қумағанда бәлкім ақын болып та тумағанда қой бағып қоңыр тіршілік тірлік кешірме едім қойнау құт киелі бұл даламда деп ауылд сағынғанда бір жазған өлеңім бар сонда әкем оқы оқы деп ауылдан жіберді біз мен қараңғы болдым сен қараңғы болма оқы деп смен айтамы міне менің әкем оқымаған әкем мені осылай дәрежеге жетуіме әкем себепші болды ал сендер журналисттің баласыңдар деймін елдің алдында елге ақыл айтып жүрген әкенің баласыңдар ертең сендердің кү... бір кішкентай ғана кемшіліктерің болса түймедей кемшіліктерің ол қоғамға түйедей болып көрінеді ем, мен мына экранда елдің алдында елге ақыл айтып отырамын елдің баласына ақыл айтып отырамын ал ертең сендерден сондай көлеңкелі түс көріп қалса онда менде сендер мені тірідей жерге көмесіңдер ғойміне сондықтан бірақ бала қабылдайды ең басты жеткізе білу керек баламен сөйлесе сөйле білу керек бала деп балаға бала деп қарамау керек мысалы мен ұдайы қасыма отырғызып алып ақыл айтып отырамын деп айтпаймын hmm. бір орай келгенде ғана айтып қоямын ө мына тәрбиесін қадағалап жүремін ғой ақырын ақырын кейде кемшіліктер болып қалады ол адам болғаннан кейін қателеседі бірақ ең бастысы тәрбиеде таяқ қолданасыз ба ұл тәрбиесінде ұл тәрбиесінде енді әлгі енесі тепкен құлдың еті ауырмайды дегендей ұл балаға жарасады болады енді талдырып түсірмейсің ғой әрине бір бір ашуланып қалған кезде өзі де бір келіп қалған ңай келіп қалған кезде бір тартып жіберуі мүмкін а бірақ енді ол әсіресе ол үлкен таяқ жейді өзі өзіңіз байқасаңыз үйде үлкен бала көп таяқ үлкен бала көп таяқ жейді да содын кейін ол айтамын айтаын алдыңға арба деймін үлкеніме айтамын алдыңғы арба мына сенің дөңгелегіңмн келе жатыр деймін содан сен қисасаң бұлар қайда барады содан кейін айтамын соан кейін ана кісісіне айтамын мен ағаңа ұрысып жатқанда сен мәз болып шалқайып тұрма деймін сен де жауап бересің осыған сондықтан мынау ағама сен іні бола бір үш жыл бір қыз ғой үшеуіне айтамын сендер жалғыз екеуіңнің жалғыз қарындасың бар сенің жалғыз әпкең бар қыз бала тәрбиесі өте қиын ғой өте жауапкершілікті сондықтан осының барлығын отбасында міне отбасында тәрбие деген осы шығар отбасындағы міндетті түрде әке рөлін байқату үшін айғайлап шаң қағып шу көтеріп жату керек емес бір ғана дауысыңмен бір ғана қабағыңмен білдір құдайға шүкір менің әке шешемнің көрсеткен тәрбиесі бізің менің отбасымда бар жаңағы бір қатты ашуланып қ бір тартып жіберген болмаса а бірақ, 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 бірақ көп жағдайда барлығы менің қабағыммен үйде шешелері қандай сұрақ болса да әкеңнен сұра дейдіиә әкеміздің қолында қамшысы тұрса бір жаққа сұрануымызды ысырып қоятын едік кезінде енді балаларым өзімен өзі сұранбайадай өзі сорамба... өзімен өзі сұрамай балаларым бір жаққа шығып кетіп ия болмаса біреуеқылы көрсеткен жоқ құдай одан сақтасын үйде сол жаңағы айтып отырмын ғой сол біздің өйткені бұл неге қалып қойды өйткені мен үйдің кенжесі болдым мен үйлендім мен үйленгенде бізбен бірге отсыд әке шешемнің қолында тұрдым міне тәрбиені айтайын ө, бір күні мен осындай үлкен кісімен әңгімелесіп отырдым да әке бар ма деді иә әке шешем бар ө, мен осы мен талдықорғанда менің қолымда тұрады дедім сөйтіп едім ана кісі тұрды да өзің болған екенсің ә бала деді түсінбей қалдым да адым да жүрегім зырқата қалды бүдірдім ау деп жаңағы өзімде байқап қалдым қай сөзден кеткенімді ана ана атаның кемеңге көрегендігі міне сондай ақсақал керек қой өзің болған екенсің а бала деді соане болды ағаде не болды аға деп едім әке шешең сенің қолыңда тұрмайды деді сен ә, олардың қолында тұрасың деді ақиқатында ә, ақиқат неге жарайды мен көшіп келдім маған берген үйде тұрып жатқан шығар бірақ менің баладарымы қарап жатқан сол кісілер пенсиясын қызығын көріп жатқан мен менің б жұмыстан келгенде тамағымды дайындап қоятын шешем оның түбінде сіздің жарық дүниеге келуіңіз бәріне бәріне келуің? түі айналып келгенде сонда қарасаң біз ана сөзден қаелесата ана, ана ана сөйтіп мені тоқтатты содан кейін мен жүрген жерімде әке шешемнің қолында тұрдым деп айтамын ол мінекей үлкен кісі деген береке ғой сол и, мүмкін менің отбасымда айғай шу ұрыс керістің болмай ыыы ә, соған қалыптасып мына тыныштығ қалыптасып кетуі сол екі кісінің болғандығынан шығар сыбырлап ұрсамыз ғой ан одан не айызың қана одан да қойшы ұрыспай ақ қойшы ана кісінің қабағына қарайсың міне тәрбие ал ана кісілер ей қой бүйтпейсіз бе деп жатқан жоқ ештеңе жатқан жоқ сол кісілер бар міне ал бірақ оның өзі неден оның өзі әке шешемнің маған берген тәрбиесінен шықты ғой әйте әке шешесі бар бола тұра ол итеріп тастап тұрып жаңағы үйінде шаңы қағып атқандар болады ғой айналып келгенде сол ең алғаш тәрбиеге жаңағы талға суды құя білген сияқты бізге сол әкеміз құя білген ау мынандай бір мәселеге назар аударайықшы Ө, сіз мына діннен хабарыңыз бар азаматсыз ғой жалпы ә, мұсылмандықта ә, кейбіреулердің пікірінше әкелердің рөлін анадан кейін қоятын сияқты дейді жұмақты Та. ананың табанының астынан ізде дейді жақсылық жасасаң алдымен анаңа жаса дейді ә, әке мұсылман отбасында әкенің рөлі қандай енді қараңыз бұл деген жағы жұмақ ана, ананың кілтінің астында ә, табанының астында деген ол әкені төмендету емес ең әуелі ана қасиетті құранда аллах тағаланың тарапынан дәрежесі көтерілген неге өйткені араб түбегіндегі надандықта қыз балаларын тірідей намыстан көмген дәуірде сол жерден пайғамбар шығарып сол жерден құран түсті сол арқылы ананың дәрежесі көтерілді ал өзіміздің қазақ қоғамына келетін болсақ қазақ әу баста аллаға шүкір етейік әу бастан анаға деген құрметі бөлек елміз қызға деген құрметі қызымыз қонақ деп төрге ұстаған иә елмізиә yeah. ананың таба астады, жұмақтың кілті ананың табнының астында деген ол мына дінмен бірге келген сөз ғой ал енді ә, айтайын ә, пайғамбарымыздың хадисі бар мысалы ең бірінші жақсылықты анаңа жаса екінші анажаса үшінші анаңа жаса деген иә mm -hmm. міне біреу екінші жаңағы өзің айтып отырған жұмақтың кілті анаңның табанының астында ә, осындай ананың дәрежесін көтеріп көтеріп келеді көтер да пайғамбардың хадисі бар егер алла тағала әйел баласына өзінен басқа біреуге бас ию керектігін керек маған мүмкін рұқсат ететін болса мен әйелдерді еркектерге бас игізетін едім дейді mm -hmm. яғни бұл нені білдіреді бұл ер... бәрібір алла тағала ананы көтеріп отырғанымен қоғамда еркектің орны жоғары екендігін айтып отыр ислам тәрбиесінде ананы құрметтеу бар ананы сыйлау бар бірақ ол ә... әкені төмендету емес бұл ислам тәрбиесі ғана емес біздің ұлттық тәрбиеміздің негізі осы негізі хабарымызға берілген уақытта мәресіне жетіп қалған екен арнайы уақытыңызды бөліп бізбен сұхбаттасып мына көрермендерімізге пайдалы дүние айтқаныңыз үшін алғыс білдіремін еңбегіңіз табысты болсын ә, бір ауыз хабардың соңында айта кетейін жаңаы енді әкелер әңгімесі ғой өзімнің әкемді айтып жатырмын әкем аласа бойлы ғана бір ауыздың қара қараторы жігіті болды жас кезінде мен әкемнің елу бес жасында көрген баласымын ғой ә, мен есегенде әкем шалға айналды кәдімгі сақалда yeah. сонда, сонда бір жазған өлеңім бар еді uh -huh. бала болдым бәрі де ұмыт қалған есімдегі асауға құрық салған көкпар десе кететін қаны қызып нар жігіттен серкені жұлып талған та түзу қисық қарағайлап біздің елдегі желдің аттары Шәлкөде жайлау түзу қисық қарағай деген жердің аттары Шәлкөде түзу қисық қарағайлап ән салғанда кететін жанар ойнап той болса да өлеңді өзі бастап топ ішінде жүретін дара жайнап әкем әнмен айналған сырласыма күтетінмін той болар күндасыға аласа болғанымен асау мінез қырсықтығы жететін бір басына жиектерін өрнекпен төгілдіріп өзі өретін жүген ноқта өмілдірік таспа тіліп отырып ән салатын үйдің ішін жылытып көңілді міне менің әкем сондай ә, серік кісі еді салатын қолынан келмейтіні жоқ қамшыны да үретін өмірдірік тартпаың түр түрін мен сол ә, мынау бүкіл бала әкеге ұқсап туа бермейді екен Мен байқағаным біз үйде екі ұлмыз бес қызбыз ә, сонда жаңағы қазақта мұрагер дейді ғой ол ұлдың бәрі мұрагер емес екен ол ұл сол әкенің ұлы болып қалады екен шежіресін жалғастырушы жаңағы отбасын ұстап шаңырағына болушы деген сияқты ал мұрагер деген нәрсе сол әкенің бойындағы қасиетті жалғастырушы адамды мұрагер дейді екен мен сол әкемнің бойында осы өнер жағы өлең жағын ғана жалғастырып қалдым ал анау тартпай өетіндігі өмірдірі жүрген уақытта бәрін үйреткен еді әкем негізі қасында отырып анау тас таспаны бүйтіп ұстатып қоятын еді өзіңіз білесің ғой иә қайсысыан қайсысын бүйтіп ұстап ұстап отырасың сонда айтамын да біз кейде кейде біз, кейде біз кейде біз сызғышпен қисық сызып жатамыз <laughs> ал ол кісілер жаңағы деген қонышына қон, бүйтіп бүйтіп жбереді да көзбен тартқан кезде біздің қолымыз талып кеткен себебіне бүйтіп кеткен себебінен анау қисық болады әйтпесе түп түзеу қылып беретін соның бәрін жаңағы төрт өрім алтын өрім қамшыларды алты өрім сегіз өрім жаңағы жалпақ тарпа мүлікте бәрін үретінмін бірақ кейін жағы әкем айтамын ғой өзіңізден көріңіз осының бәрін оқы оқы деп қалаға қудыңыз қалаға кеткеннен кейін бәрі далада қалды ұмытылады екен оны кәсіп қылмағаннан кейін күнде барып жүрмегеннен кейін қазір қолымнан сол төрт өрім алты өрім қамшы еру ғана келеді ал басқа ана деген әдемілер мынау жиегіне несін салып тұрып оның бәрі ұмыт қалды сол әкемнен менің бойыма қалған осы өлең ғана қалған екен сөйтіп өлең өнер өлең мен өнерін оны қабылдап алудың өзі де шындап келген кезде балаға мәртебе болады Үм. өнеріңіз өрлей берсін жұматай аға аман есен болыңыз балапан қыран болу үшін оны самғатып ұшыратын әкеде де қыран болу керек егер балаңызға көңіліңіз толмаса оның себебін көшеден іздемеңіз өзіңізден іздеңіз дейді білетіндер қымбатты әкелер қыран болайық ұрпағымызға ұран болайық эфирде есендікпен жолыққанша